Ауызашардың 7-ші күнінде осылай ет астық және печенье пісірдік. Ең алдымен қазанымызға етімізді салып қайнатамыз. Осы аралықта қамырын дайындап қоямыз. Су, жұмыртқа, тұз барлығын араластырамыз. Ұн салып, қатты қамыр илеп, демалдырып қоямыз. Қайнаған еттің көбігін аламыз да, пиязды жуып, сыртымен саламыз. Осы аралықта печеньямыздың қамырын дайындаймыз. Жұмсақ, үлпілдек қамыр дайын болады. Оны да демалдырамыз. Содан соң осындай шариктер дайындап, жеке-жеке жайып, ортасына қалауыңызша творог немесе сгущенка салсаңыздар да болады. 180 градус пеште 20 минут пісіріп аламыз. Енді еттің қамырын жаямыз. Барлығын бір келкі етіп жайып алып, осылай кесіп, осындай бөліктерге бөлеміз. Міне етіміз пісті, сүзіп аламыз. Енді сорпамызға қамырымызды салып, бұрқ етіп, қайнатып, мұздай су құйып түсіріп аламыз. Осылай тұздығын құямыз. Міне біздің бүгінгі ас мәзіріміз дайын болды. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырыңыздар.